Сол құрбым рубрикасының бүгінгі шығарылымын мектеп қабырғасындағы мәселелерге арнайтын боламыз. Мектепте мұғалімдеріміз ұл мен қызды бөледі. Ұлдар, как всегда, жоғары, ал қыздарды басқаша қарайды. Мектепте мазақ қылады, тиіседі. Мектепте бояндырмайды, шаш жайғызбайды. Менің мектебімде маған шаш жайғызуға рұқсат бермейді, сәнді киінуге. Мектепте қатал, бояндырмайды, шаш жайғызбайды. Сырт келбетіме көп тиіседі, сыныптастарым мазақ қылады, ол Алланың берген түрі десем де түсінбейді. Армысыздар, мен психолог Арна Асылбекқызы. Бүгінгі тақырыбымызды осы сұрақтардың аясында өрбітетін боламыз. Бірінші жауапты мектептегі тәртіп, бояндырмау, шаш жайғызбау мәселесіне арнасам деп отырмын. Әр мектептің өзінің ережелері бар. Оқушылар мектеп жарғысына сәйкес өзінің және өзгенің мүлкін сақтауға, ұстаздарға құрметпен қарауға, басқа да барлық қызметкерлердің еңбегін бағалауға және осы мектепте бекітілген ережеге сай киініп жүруге, бекіткен формасын киіп жүруге міндетті. Сіз жеке өміріңізде мектептен тыс уақытта өз қалағаныңызға, өз тәртібіңізге, тәрбиеңізге байланысты киініп жүріп тұрысыңызды өзіңіз шешесіз әрине. Бірақ мектеп қабырғасында жүрген уақытта сіз мектептің бекіткен ережесіне сәйкес жүруге міндеттісіз. Екінші сұрақ, ұл мен қыз теңдігі. Қазіргі таңда ер мен әйелдің теңдігі кеңінен талқыланып жатқан мәселе. Және қоғамда әйел адам ер адамнан төмен деген сенім жойылып бара жатыр. Адамның маңызды құқықтарының бірі ол гендерлік теңдік. Ол құқық сақталуы керек қазіргі таңда. Ал сіздің мұғаліміңіздің бөлетініне ұл мен қыз деп айшықтайтынына байланысты оны мектеп әкімшілігі сол мұғаліміңізбен жеке жұмыс жасауы керек, жеке шара қолдануы тиіс. Үшінші сұрақ, мазақ қылу, келеке ету, кемсіту. Бұны біз жалпы алғанда буллинг деп атаймыз. Еліміздің әр мектебінде келеке, мазақ пен ашықтан ашық қорлаудың объектісіне айналып отырған оқушыларымыз өте көп. Кемінде бір сыныптан бір-екі оқушыдан бар десек те қателеспеген боламыз. Мектептегі қорқыту бұл жойылып кететін, не өздігінен өздігі тынышталып кететін жайт емес. Ол тіпті бала мектеп бітіргенше созылуы мүмкін. Бұның алдын алмасақ, бұл нәрсемен айналыспасақ, соңы түрлі жағдайларға алып келуі мүмкін. Өз-өзіне қол жұмсауы, баланың самооценкасының түсуі, ортаға бейімделе алмауы деген сияқты мәселелерді өрбітіп бетіне шығаруы мүмкін. Сондықтан бұл мәселенің алдын алғанымыз дұрыс. Әдетте біз буллинг жасайтын адамды буллер деп айтамыз. Ол қандай оқушыларға өзінің күшін көрсетеді. Өзінен әлсіз, әлеуметтік жағдайы төмен, оқуында бір мәселесі бар балалар, ортаға тез бейімделіп кете алмайтын, мінез құлқында бір ерекшелігі бар балаларды ол өзінің үстемдігін көрсету үшін, өзінің жаңағы басымдығын көрсету үшін сондай әлсіз объектіні таңдайды. Буллингке тек ұрып соғу емес, балаға психикалық қысым көрсету де жатады. Мәселен, оны мазақ етуі, сырт келбетіне тиісуі, және де жеке шекарасына сөз арқылы өтуі. Балаңыз буллингке тап болса, не істеу керек? Ата-аналарға кеңес. Балаңызбен жай ғана отырып ашық сөйлесіңіз. Ол жерде сіз ұрыспаңыз, ұрмаңыз, қысым көрсетпеңіз. Бала өздігінен сізге айтуы керек ішіндегі болып жатқан жағдайды. Болған оқиғаға оның ешқандай кінәсі жоқ екенін түсіндіріңіз, және де кінәлаудан аулақ болыңыз. Оны сөкпеңіз, қолдан келгенше қолдау көрсетіңіз. Баланы мектепке баруға, жаңағы буллерге күш көрсетіп, оның ақысын қайтаруға мәжбүрлемеңіз. Мәселеге сынып жетекшісін және де мектеп әкімшілігін тартыңыз. Ол кісілерде жауапты, ол кісілерде араласып шешуі керек. Кибербуллинг тақырыбына келетін болсақ, кибербуллинг тек мектеп қабырғасында ғана жасалынатын жайт деп қабылдау ол қате пікір. Кибербуллинг дегеніміз баланы, мейлі ол үлкен кісіні болсын, әлеуметтік желіде, яғни интернет арқылы қорлау, жаңағыдай жеке шекарасына өтіп оны келемеждеу, мазақ қылу, қорқытуы, негативті пікірлерін жеткізуі ол кибербуллинг деп атаймыз. Қысым көрген балалардың айрықша белгілері қандай? Ол мектепке барудан бас тартады, мектепке барғысы келмейді, тек ата-анасының ықпалымен, айтуымен ғана барады, тамақ ішуден бас тартады, тәбеті бұзылады. Тек өз-өзімен жеке қалғысы келеді. Оның телефонына бір хабарлама, болмаса бір қоңырау шалынса, ол өздігінен ашуланады. Болмаса өзін ыңғайсыз сезімде тұрғанын сіздерге жеткізе алмаса да, оның іс-қимылдарынан біле аласыздар.
сіздермен әңгіме айтудан, сіздермен бұрынғыдай бір дастархан басында отырудан бас тартады. Өзі оқшауланғысы келеді. Өзіне суицид жасайтынын айтып сіздерді қорқытады. Үйден қашып кетуге тырысады, және де қашып кететінін де айтып сіздерді бопсалауы мүмкін. Жалпы буллинг, кибербуллинг тақырыбы өте ауқымды тақырып. Бұл біз тақырыптарға қалай келдік? Бастапқыда айтып өткен кемсіту, мектеп қабырғасындағы қорлау, ұрып соғу, осының барлығы біздің кибербуллинг, буллинг тақырыбымызға арқау болып отыр. Ата-аналарға, мектеп әкімшілігіне, мұғалімдерге, оқушыларға айтарымыз, балаларыңыздың бойынан осындай бір қасиеттерді, мінезінен бір айрықша белгілерді байқайтын болсаңыз, жүріс-тұрысынан, іс-қимылынан, сөздерінен байқар болсаңыз, біздің жоғарыда айтып өткен кеңесімізді қаперіңізге ала жүріңіз.